Өткен ғасырда сәнде болған киім-кешектер қайта жаңғырды. Астаналық Аружан Анарбай 3 жылдан бері осында ерекше киімдерді сатумен айналысады. Сатылымға шығаратын әрбір мұқият таңдап, арнайы Еуропадан алдырады екен. Мәселен, мына пенжекті Италиядан әкелдік. Біз тек таңдаулыларын шектеулі түрде сатамыз. Бір партиясы 20-25 киімнен тұрады. Алдымен әрине киімнің материалына баса назар аударамыз. Сосын моделіне, тігісіне қараймыз. Біз үшін тұтынушыларға сапалы тауар сату маңызды. Мына қою көк түсті пенжек Италияның таңдаулы фабрикасында тігілген. Матасы таза жүн мен кашемерден. Винтаж дегеніміз бірінші кезекте, бірегейлік. Мәселен, мынадай стильдегі пенжек санаулы ғана. Бұл үстіңіздегі киімді басқа ешкімнен кездестірмейсіз деген сөз. Сонысымен де бағалы. Қысқасы, гардеробыңызға инвестиция. Винтажды киімдерге соңғы 2 жылда сұраныс артып сәнге айналды. Себебі қазір мұндай жоғары сапалы киімдерді дүкендерден табу қиын. Тапсаңыз да бағасы қымбат. Әрі қазір киінуге деген көзқарас та өзгеріп келеді. Винтаждық киімдердің әр қайсының өзінің бір тарихы бар. Мәселен, менің үстімдегі мына пәлтенің тігілгеніне 30 жылдай болған. Ол 1990 жылдары Мәскеуде, міне, қарасаңыз, этикеткасына фабрикасына тігілген. Бірақ бір қарасаңыз, 30 жыл болды деп айта алмайсыз, иә? Жап жаңа, әлде тап-таза күйінде. Міне, винтаждық киімдердің бір ерекшелігі де осы. Ешқашан өзінің құндылығын жоймайды. Аружан винтаждық киімдерге жаңаша леп беріп, бүгінгі трендтерге де бейімдеп сатып отыр. Ол апсайкл әдісін қолдана отырып, классикалық киімді нағыз сәнді ерекше қылып шығарады. Біз сонымен қатар ескі киімнен жаңасын жасап шығаруды да қолға алдық. Қараңыз, мәселен, мынау кәдімгі классикалық пенжек. Оған ерекше детальдар қоссақ, мүлде басқа киім шығады. Өзім дизайнермін, сондықтан жаңа эскиздерді ойлап табамын. Мәселен, сіздің үстіңіздегі пиджак қазір акцентті трендті киім. Және оны екі түрлі ғып киюге болады. Біріншісі осылай пенжек ретінде, екіншісі мынада ерекше жилет ретінде. Өте ерекше киім. Его можно накинуть себя как жилет. Бүгінде винтаждық киімдермен қатар әшекейлер де сәнде, себебі мұндай аксессуарлар өзіне сол дәуірдің рухын сіңірген. Көздің жауын алып, кез келген образы түрлендіре түсетін көлемді сырға алқалар да Еуропа мен Ақштан әкелінеді. Әсіресе дизайнерлік түпнұсқалардың саудасы жүріп тұрған көрінеді. Әр әйел өзін бірегей санағысы келеді, сондықтан көпшілік винтажды таңдайды. Сонымен қатар айта кетейін, винтаж бұйымдарының сапасы өте жоғары, өйткені ол бұрынғы өткен ғасырлардың заманында жасалған заттар. Әрбір заттың өзінің тарихы бар, сосын ол заттар аз мөлшермен жасалынған. Сосын винтаж ол әр әйелге таза түрде, экология түрінде әдемі, көрнекті болуға мүмкіндік береді. Винтажды кимес бұрын оны сезіне білу қажет дейді сәнқойлар. Себебі ескі мен жаңаны үйлестіру нағыз өнер. Ал талғампаз, ерекше ойлайтын шығармашыл жандар барда винтажға сұраныс азаймайды.